Қарақұрт қамалы ертегісі. Ертеде, қиял мен шындықтың шекарасы бұлыңғыр бір заманда, Сарыжайлау деген ауылда Аян деген 13 жасар ұл бала өмір сүріпті. Аян өте ақылды, бірақ батыл емес еді. Ол үнемі кітап оқып, қиялмен саяхат жасайтын. Күндердің бір күнінде ауылдың шетіндегі ескі үңгірден тылсым дыбыстар шыға бастайды. Ауыл адамдары қорқып жақындамай қояды. Ал Аянның жүрегінде бір түрлі от тұтанып, сол жерге барғысы келе бастайды. Бұл жай дыбыс емес, біреудің көмек сұрағаны сияқты деп күбірлейді ол. Сөйтіп, бір түні ай сәулесі күміс түстес болып төгіліп тұрғанда, Аян ескі шамын, сөмкесін алып, жалғыз өзі жолға шығады. Үңгірдің ішіне кірсе, шексіз дәліз, қисық-қисық өткелдер, биік қабырғалар нағыз Қарақұрт қамалы екен. Қамалдың ішінде тұзақтар, жұмбақтар, көлеңкелер арасында жылжып жүрген тіршілік иелері бар. Аян қорықса да әр қадам сайын батылдығы арта береді. Бірінші бөлмеде Аянның алдында көне тас тақта пайда болып жұмбақ шығады. Мені айтсаң жоғаласың, мен туралы айтпасаң тұншығасың. Мен не? Деп сұрақ қояды. Аян ойланып, кітабында оқығанын есіне түсіріп, бұл құпия дейді. Сол сәтте қабырға ашылып, ары қарай жол береді. Екінші бөлмеде қара тастан жасалған арыстан мүсіні сөйлей бастайды. Егер жүрегің таза болса ғана ары қарай өтесің. Жалғыз сөз айтып көр. Аян ойланады да, мен қорқам, мен сенімді емеспін, бірақ көмектескім келеді дейді. Сол сәтте арыстан жымиып есікті ашып береді. Батырлық қорықпау емес, қорықсан да жүру дейді. Үшінші бөлмеде Аян қарсы алдында байланған қызды көреді. Қыз пері патшасының қызы екен. Қарақұрт хан оны қамап тастаған. Бірақ оны құтқару үшін Аян өз қорқынышымен бетпе-бет келіп, қамалдың ең қараңғы терезесінен секіруі керек еді. Егер сен секірсең, екеуміз де құтылуымыз мүмкін, бірақ сен тек өзіңе сенсең ғана, дейді қыз. Аян көк жүзіне бір қарап, ішінен менің уақытым келді деп ойлайды. Көзін жұмып секіреді. Секірген сәтінде оның арқасына кенет көгершін қанаттары пайда болып, ол екеуін де құтқарып алады. Қамал құлайды, ал Аян ауылға қайтып келгенде бәрі оны жаңа көзқараспен қарай бастайды. Ол бұрынғы кітаптағы кейіпкерлерді армандаушы емес, өзі де ертегінің қаһарманына айналған еді. Содан бері ауыл балалары Аянды тыңдап, батылдықтың не екенін ұға бастайды. Ал Аян ше, ол енді шынайы өмірдегі шытырман оқиғаларға дайын болды. Шынайы батырлар сыртта емес, әр баланың, әр адамның ішінде ұйықтап жатыр. Тек оған сеніп қадам жасау керек.